Армысыздар, эфирде жаңалықтар студияда Бердібек Қарымбай, суырда аудармашы Жангүл Жүнісова. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Бірінші наурыз алғыс айту күні. Бұл күні елімізде тұратын түрлі ұлт өкілдері қазақ халқына қонақ жайлығы мен мейірімділігі үшін ризашылықтарын білдіреді. Танымал қазақстандық бапкер Ром Илматов 85 жасқа толды. Көптеген даңқты палуандарды тәрбиелеген ардагер спортшыны қала әкімі мерейтойымен құттықтады. Семейліктерден қолайсыз ауа райында жолға шықпау сұралады. Кешеден бері соққан боранға байланысты аймақта барлық бағыттағы автокөлік жолдары жабылды. Бүгін қазақстандықтар үшін ерекше мереке алғыс айту күні. Атаулы күннің идеясы туралы елдің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев 2015 жылғы сәуірде Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясында жария етті. Бірлік, тұтастық, татулық тәуелсіз елдің бағдарына айналды. Қазақстан халқы ассамблеясы мен достығы қоғамдық келісім орталықтарының жұмыстары бұған дәлел. Алғаш болып елдің шығысында ашылған достық үйі бүгінде талай істің бастамашысы болды. 1991 жылдың 16 желтоқсанында Жоғарғы кеңес Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін жариялады. Ел тарихында жаңа кезең бастау алып, дербес мемлекеттің пайда болу үрдісі басталды. Сайлау алдында Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет басшысы лауазымындағы өзінің үлкен саяси жолының басында азаматтарды бейбітшілік пен келісім жағдайында көп ұлтты ел үлкен биіктерге жететініне және әлемдік экономикалық сын тегеуріндер алдында тұратынына сендірді. Я только лишь обещаю вам, что я сделаю все для процветания родной республики и улучшения жизни его народа. Буду стремиться давать каждому человеку возможность иметь свое дело, строить свое будущее. Приму все меры для того, чтобы многострадальный казахский народ, народ отзывчивый, народ добрый, но и гордый, обратил богатство своих недр на свое благо, на благо всего многонационального народа республики. Для исполнения всего этого нужно межнациональное согласие. Елдегі алғашқы достық үйінің Шығыс Қазақстан облысында ашылуы тегін емес. 1992 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев салтанатты рәсімге өзі қатысты. Бірлік пен тұтастық қазіргі Қазақстанның басты байлығы. Алғыс айту күні бүгінде бейбітшілік пен келісімде өмір сүріп жатқан басқа этностардың қазақ халқымен тығыз байланысының дәлелі іспеттес. 30-летие независимого Казахстана. Тәуелсіз Қазақстанның 30 жылдығы біздің барлық ұмтылыстарымыздың нәтижесі. Мен Шығыс Қазақстан облыстық Қазақстан халықтар ассамблеясы қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы ретінде еліміздің 30 жылда мәдениеттер тоғысына айналғанын сеніммен айта аламын. Біз бұған жиі назар аударуымыз қажет. Өйткені ауыл шаруашылығынан бастап әдебиетке дейінгі барлық салаларда өз үлесін қосып жатқан көптеген ұлт өкілдерінің ықпалы зор. Бірінші наурыз алғыс айту күні қазақстандықтар үшін түрлі этностар мен конфессия өкілдерінің бірлігі мен достығының символына айналды. Бұған Қазақстан халқы ассамблеясының жемісті жұмысы дәлел бола алады. Ал достық үйі мәдени ағарту қызметін қанатқармай, қоғамдық келісім орталығына айнала білді. Бұл жауапты мәртебе. Бұл тұрғыда мәдениет пен қатар қоғам үшін маңызды аналар кеңесі, еріктілер қозғалысы, медиация орталығы, этномәдени бірлестіктер, тіл курстары бір арнаға тоғысты. Гүлназ Қаукен, Анна Мацепула, Ерлан Сарманов. Алғыс айту күні елімізде 6-шы жыл қатарынан аталып өтілуде. Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күніне орайластырылған мереке республикамыздың аумағында тұратын барлық этностардың бірлігі мен келісімінің нышаны. Бұл күні түрлі ұлт өкілдері қазақ халқына қонақ жайлығы мен мейірімділігі үшін ризашылықтарын білдіреді. Алғыс айту күні мерекесінде Қазақстанда тұратын түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері бір-біріне және қонақжай қазақ халқына ризашылықтарын білдіреді. Семей қаласындағы достық үйінің директоры Надежда Шарованың айтуынша, соңғы жылдары бұл күн халық арасында танымал болып бастады және оны барлық ұлттар мейірімділікпен өзара түсіністік жағдайында атап өтеді. День благодарности – это наша общая история. Алғыс айту күні бұл біздің ортақ тарихымыз. Бұл қазақ халқы мен барлық этникалық топтардың бірлігінің арқасында бастау алған тарихи дата. Мұны мен өзара көмек, қолдау, ризашылық, достық пен келісім мерекесі деп атар едім. Бүгін біз өткен уақыттарды еске түсіре отырып, күнделікті өмірдегі қайырымдылық пен жомарттық қасиеттер үшін бір-бірімізге алғыс айтамыз. Барлығымызды бір тұтас ұғым біріктіреді. Яғни біз Қазақстан Республикасының халқымыз. Барша
барша қазақстандықтарға бір тағдыр, бір ел болып, өмір сүрге ұмтылғаны үшін алғыс айтамын. Бүгінде Қазақстан 130-дан астам ұлттың ортақ отаны ретінде ұлтаралық және конфессия аралық келісіммен халқының бірлігін жоғары бағалайды. Украин қоғамдық бірлестігі төрағасының орынбасары Галина Богатыреваның айтуынша, Қазақстан мен Украина арасында жылдан жылға нығайып, дамып келе жатқан ерекше рухани байланыс бар. Считаю, что Украина с Казахстаном очень... Менің ойымша, Украина мен Казахстан ұстанымдары бойынша өте жақын. Ашаршылық кезінде мұнда қаншама адам қоныстанды. Біртұтас украиндықтар тұратын ауылдар бар. Ұлы Отан соғысы кезінде одақтағы көптеген кәсіпорындар Қазақстанға жіберілді. Қазақ халқының күшімен барлық зауыттар, фабрикаларды жоғары деңгейде жұмыс атқарып, майдандағылар үшін қажет дүниелерді жіберіп отырды. Соғыстан кейінгі уақытта тың игеру жұмыстарына көптеген украиндықтардың келгені де есімізде. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 2016 жылғы 14 қаңтардағы жарлығымен Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күні 1 наурыз алғыс айту күні болып бекітілді. Сәйкесінше халықта елбасының бастамасын бірден қолдады. Өйткені бұл еліміздің тарихымен, мәдени құндылықтармен сабақтасып жатыр. Очень хорошо и дружно мы живем. Біз өте жақсы, тату-тәтті өмір сүрудеміз. Бұл тұңғыш президентіміздің үлкен еңбегі деп білемін. Ол кісі Украинаның Днепродержинск қаласында оқыған. Біз өзіміздің туған Қазақстанымызда тұратынымызға, достық қарым-қатынасымыздың болғанына, мемлекеттің қамқорлығын сезініп, бейбіт елде өмір сүріп жатқанымызға ризамыз. Бүгінгі күні қалалық достық үйінде 23 этномәдени орталық бар. Барлығы бірлігі мен берекесі жарасқан тату отбасы іспеттес. Олар үшін Қазақстан туған отанына айналды. Өйткені тәуелсіз Қазақстанда өзге ұлт пен ұлыс өкілдерінің дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарының сақталуына, ұрпақтарына өз ұстанымдарын дәріптеуге еш кедергісіз мүмкіндік жасалып отыр. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Танымал қазақстандық баппер Ром Ильматов 85 жасқа толды. Ол өмірінің басым бөлігін грек-рим күресіне арнады. Көптеген атақты спортшыларды тәрбиелеп шығарды. Олардың арасында олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің орны ерекше. Бүгін жерлесімізді мерейтойымен қала әкімі Нұрымбет Сақтығанов құттықтады. Танымал жаттықтырушы Ром Хасанович Ильматов 26 ақпанда өзінің 85 жылдық мерейтойын атап өтті. Қала әкімінің қабылдауында мерейтойға орай жерлестеріміздің ерен еңбегі туралы айтылды. Все ваши ученики дальнейшем стали. Сіздің шәкірттеріңіздің барлығы тек үлкен спортшылар ғана емес, сонымен қатар өмірдің басқа салаларында да өздерін көрсете білді. Бұл сіздің жаттықтыру ісіне жан дүниеңізді арнағаныңызды білдіреді. Бапкерлік еңбек ең қиын жұмыс. Мен жаттықтырушылардың 100 жыл жасағанын көрмедім. Себебі олар барлығынан бұрын шәкірттермен бірге күйіп жанып алаңдайды. Біз сіздің бапкерлердің алғашқысы болып, 100-ге жетіп, мерейтойыңызды атап өтуіңізге тілектеспіз. Бұл үшін барлық жағдай бар. Ең бастысы денсаулығыңыз мықты болсын. Дәстүр бойынша мерейтой иесіне лайықты құрмет көрсетіліп, құрмет грамотасы мен сыйлықтар табыс етілді. Ром Хасанович Алматыдағы Қазақ мемлекеттік дене шынықтыру институтының студенті бола тұра алғаш рет чемпион атанды. Бірнеше рет одақтық біріншілікте өнер көрсетті. Ал жаттықтырушылық жолында ол олимпиада ойындарының чемпионы атақты Жақсылық Үшкемпіровтің алғашқы жаттықтырушысы болды. Тренировал его начал с самого новичка, чем хорошо было. Мен оны бастан бастап жаттықтырдым. Бір жақсы ол менің барлық нұсқауларымды орындады. Мен оған күрестен басқа да спорт түрлерімен, зілдемірмен, жеңіл атлетикамен, жүгірумен, демалу үшін жүзумен және акробатикамен айналысу керек екенін айттым. Міне оның барлығын керегі болды. Тіпті осының есебінен өсті. Ол кішкентай болды, содан кейін салмақ қосты. Кейіннен 80 келіге жетті. Содан кейін ол жүгіріп салмағын түсірді. Спортшылардың жеткен жетістігі мен шыққан биігіне жаттықтырушы бірден бір себепкер. Кескеген жарыстың алдында олардың жағдайын жасап, шынықтырып, шыңдайтын бапкердің еңбегі ерен. Өзінің жаттықтырушы оқытушылық қызметінде Ром Хасанович КСРО-ның 15-тен астам спорт шеберін дайындады. Қазақстандағы грек-рим күресінің дамуы мен танымал болуына баға жетпес үлес қосты. Көптеген атаққа ие болды. Оның ішінде КСРО-ның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, Қазақстан Республикасының құрмет спорт қайраткері атақтары бар. Бақытгүл Қазес, Ильмира Жүсінбек қызы, Сауле Байғалиева, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.
Қалалық достық үйінде Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына 30 жыл толуына арналған дөңгелек үстел өтті. Сонымен қатар биыл Невада Семей қозғалысының құрылғанына 32 жыл толады. Қозғалыс бағдарламасы халықаралық антиядролық альянстың бағдарламасына енді. Ядролық қаруды сынауға жан жақты тыйым салу туралы шарт қабылданды. Көптеген елдер оған қол қойды. Кездесу барысында қатысушылар Қазақстан бүгінгі таңда ядролық қарудан бас тартқан алғашқы ел болып қана қоймай, адам өмірі мен денсаулығын бәрінен жоғары қоятын мемлекет ретінде үлгі екенін айтты. Невада Семей қозғалысының вице-президенті Султан Картоев бірлескен күш-жігердің арқасында көптеген жұмыс атқарылғанын атап өтті. Сонымен қатар 27 ақпанда үкіметтік емес ұйымдар күні аталып өтті. Ал Невада Семей қозғалысы Қазақстанда алғаш тіркелген үкіметтік емес ұйым. Менен Невада Семей қозғалысы бүгінгі таңда не үшін қажет деп сұрағанда, мен әлемде полигонмен соғыстың болмауы үшін деп жауап беремін. Біз ядролық қаруға деген дұрыс көзқарасының үлгісін көрсеттік. Әлем бізден үлгі алып үйренуде. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Қасым Жомарт Кемелұлы оны мақсат еткендей, әскери атомның жетістіктерін бейбіт мақсатта пайдалануымыз керек. Семейде 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай аса мәртебелі әйел атты фото көрме өтіп жатыр. Экспозицияға қоғамның әр саласында ұзақ жылдар бойы жемісті еңбек етіп, қаламыздың дамуына өзіндік үлес қосып жүрген нәзік жандардың фото суреттері қойылған. Мақсат іскер әйелдердің еңбегімен жетістігін үлгі етіп, қала тұрғындарына таныстыру. Аталмыш шара қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бастамасымен ұйымдастырылған. Аса мәртебелі әйел фото көрмесі бүгін Семейдегі ірі сауда орталықтарының бірінде ресми түрде ашылды. Экспозицияға 30-ға тарта фото сурет қойылып, тұрғындар назарына ұсынылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, басты мақсат қаламыздың дамуына өзіндік үлес қосып жүрген еңбек адамдарын тұрғындарға таныстыру. Әйел адам қашанда болмасын, бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербеткен. Яғни әйел адам тек қана ана, аяулы жар, келін ғана емес. Сонымен қатар қаламыздағы жалпы жер бетіндегі кез келген салада ер адамдардан қалыспай бірдей қызмет етуде. Яғни бүгін алғыс айту күні басталып отырған бұл шара осы қаламыздың дамуына үлесін қосып жүрген нәзік жандыларға алғыс айту мақсатымен ұйымдастырылып отыр. Көрмеден ұзақ жылдар білім саласында қызмет етіп талантты шәкірттер тәрбиелеген ұстаздарды, сондай-ақ әлеуметтік сала, темір жол, көлік, ауыл шаруашылығы және жеңіл өнеркәсіп саласындағы табысты әйелдерді көруге болады. Мен өте қуаныштымын, міне осы келе жатқан аналар күніне қарсы халықаралық соған осындай көрме қойып, осында бізде өзіміздің қаламызда, өзіміздің облыста осындай әйел адамдар барына өте қуаныштымын. Жаңа да келе жатқан мейрамдармен құттықтаймын осы кісілерді. Осындай осылай мықты темір аналарымыз бола берсін деп ойлаймын. Аналар аман болсын. Аналарымыз жер бетіндегі тіршіліктің көзі деп айтсақ та артық емес. Аналар қауымына тек барша жақсылық тілеймін. Дендеріне саулық, бастарына байлық. Осындай мерекеде жақсы күндерде ғана кездесе берейік. Фото көрме 8 наурызға дейін жалғасады. Оның аясында 150 іскер әйелдің портретін қою көзделген. Шара алдағы уақытта қаламыздағы 3 ірі сауда орталықтарында, темір жол вокзалы мен Абай халықаралық әуежайында өтетін болады. Оны қала тұрғындары күндіз сағат 10:00-ден кешкі 19:00 аралығында тамашалай алады. Бердібек Қарымбай, Ұлпан Табылғазина, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Семейлік оқушылар өздерінің бизнес идеяларын ұсынды. Бұл Қазақстан Республикасындағы Тель-Авив университетінің достар қауымдастығы жүзеге асыратын Моментум қыздарға арналған кәсіпкерлік жобасының арқасында мүмкін болды. Жоғары сынып оқушылары өз ойларымен бөлісіп қана қоймай, оқудан да өтті. Ал үздік бизнес идеялар 50, 100 және 150 мың теңге мөлшерінде қаржыландырылды. Тель-Авив университеті достар қауымдастығының оқушыларды кәсіпкерлікке оқытуы елімізде 2017 жылдан басталған болатын. Ал Семей қаласында Америка Құрама Штаттары елшілігімен, сондай-ақ Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің серіктестік қолдауымен қыздарға арналған кәсіпкерлік жобасы іске қосылды. Мақсат – кәсіпкерлік туралы ойлау қабілетін дамыту, жас қыздардың оған деген қызығушылығын арттыру. Почему мы обратили внимание на девочек в прошлом? Неліктен біз қыздарға назар аудардық, өйткені алдыңғы кезеңдерді саралап түсінгеніміз, ер балалардың қызығушылығы басым көрінеді. Ал қыздар қандай да бір дәрежеде мұндай тәжірибеге түспейтін топ болып қалады. Содан кейін біз қыздарға толықтай назар аударуды жөн көрдік. Оларға жиналып қоғамдастыққа тартылу үшін серпіліс пен мүмкіндік беру керек.
Meetup, яғни жоба аясындағы кездесу 2 күн бойы өтті. Оған 15-18 жас аралығындағы 60-қа жуық оқушы қатысты. Алғашқы күні қатысушылар тайм-менеджмент, көшбасшылық және тағы басқа тақырыптарда оқудан өтті. Meetup-та екінші күні бизнес-идеялар таныстырылды. Наша команда называется «Покорители вершин». Біздің команда «Шындарды бағындыру» деп аталады. Және біз IT-өнімдерді әзірлеу бойынша жобамен жұмыс істейміз. Және бұл жоба бизнеске арналған чат-боттарды, сайттарды іске асыруға бағытталған. Meetup және Momentum біздің командаға алдымен өз ой-пікірлерін өлдіруге, өзін көрсету мен күшін сынап көру құқығын берді. Қыздардың үздік бизнес идеялары 50-100 және 150 мың теңге сомасында қаржыландырылды. Осылайша Soap Line үздік жоба деп таңылды. Бұл табиғи косметика өндірісі, сабын, қатты су сабындар, шырақтар, ваннаға арналған құралдар. Семейдегі қыш студиясының жобасы екінші орынды иеленді. Ал үшінші орын мен 50 мың теңгеге қаржыландыруды кештерде онлайн ұйымдастыратын жоба жеңіп алды. Meetup маған команданы қалай құру керектігін түсіндіріп, көш басшылық қабілеттерінді арттыру мен ашуға мүмкіндік берді. Ал Momentum бағдарламасы бизнес туралы, тайм-менеджмент, сондай-ақ өз бизнесін қалай бастау керектігі туралы білім берді. Айта кетерлігі, бұған дейін семейлік 90-ға жуық оқушы кәсіпкерлікті дамытуды ойлау бойынша курстардан өткен болатын. Олар маркетинг негіздері, әлеуметтік кәсіпкерлік, SMM білім, шешендік өнер бойынша шеберлік сабақтарын алды. Оқушылардың алған білімдерін тек негізгі кәсіпкерлік дағдыларды ғана емес, сонымен қатар кез келген адамның жетістікке жетуіне қажетті қасиеттерді дамытуға көмектеседі. Бақытгүл Қазиев, Эльмира Жүрсінбекқызы, Эльдар Рафиков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Өткен түнде аймақ бойынша қар құрсауынан 137 адам құтқарылды, оның 11 балалар. Қолайсыз ауырайына байланысты көптеген адамдар қаламаңындағы жолдарда қалған. Осыған байланысты түні бойы құтқару операциялары жүргізілді. Дегенмен боранның басылатын түрі жоқ, сондықтан құтқарушылар азаматтарға тас жолдарға шықпауға кеңес береді. Өткен түнде аймақта қатты боран соғып, желдің екпіні секундына 28 метрге дейін жетті. Төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары тұрғындарға дауылдың алдын алу туралы хабарлады. Облыстағы автокөлік жолдары барлық бағыттар бойынша жабылды. Қазіргі уақытта 15 жол учаскесі жабық күйінде қалып отыр. Оның 10-ы республикалық, 5-і облыстық маңызы бар жолдар. Ауа райына байланысты Семей, Курчатов қалалары мен Ұлан ауданында мектептерде сабақ тоқтатылды. Құрметті Семей қаласының тұрғындары және қонақтары, ауа райының қолайсыздығына байланысты қатты жел, боран, қар жауы Семей, Өскемен, Семей, Қалбатау, Семей, Павлодар және Семей, Ресей шекарасының автожолдары барлық автокөлік түрлеріне жабық екендігін хабарлаймыз. Осыған байланысты аса қажетінсіз қала шетіне шықпауды сұраймыз. Боранда қалғандардың басым көпшілігі тас жолдар жабылғанға дейін жолға шығып кеткендер. Нәтижесінде ауа райының қолайсыздығынан Семей қарауыл, Өскемен Семей және Семей Алматы тас жолдарында қозғалыс шектелген. Өткен түні Семей қарауыл, Семей Қалбатау және Семей Өскемен тас жолдарын бойынан 137 адам, оның ішінде 11 бала қауіпсіз жерге көшірілді. 31 адам және оның ішінде 4 бала Бұлақ ауылының мектебіне көшілсе, қалған адамдар барлығымен Семей қаласына жеткізілді. Сондай құтқарушылармен 18 техника және 40 жолаушысы бар 2 автобус Семей қаласына жеткізілді. Осы жолдағы апатты құтқару жұмыстар жүргізу үшін Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдай басқармасынан 10 техника, 37 жеке құрам және жергілікті атқарушы органдарынан 7 техника және 68-де 303 әскери бөлімнің 15 жеке құрамы тартылды. Төтенше жағдайлар басқармасының мәліметінше, 2 наурыз күні Семейде жауын-шашын болады деп күтілуде. Қар жаңбыр жауады деп болжануда. Кей жерлерде бұрқасын соғып, тұман түседі. Оңтүстік-батыстан соққан желдің екпіні секундына 20 метрге дейін жетуі ықтимал. Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті азаматтарға құтқарушылардың ұсыныстарын қатаң сақтап, дауылды ескерту кезінде елді мекендерден шықпау керектігін ескертеді. Жолдардың жабылуы туралы Дәрмен мобильді қосымшасынан білуге болады. Төтенше жағдайлар кезінде 112 нөміріне хабарласу қажет. Бақытгүл Қазиев, Эльмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы.
Семей қалалық мәслихатының кезектен тыс сессиясы 2 наурыз күні сағат 10:00-де өтеді. Күн тәртібінде Семей қаласының 2021-2023 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер енгізу туралы. Қала әкімдігі жанындағы кәмелетке толмағандардың істері мен олардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссияның дербес құрамы мен Семей қаласы әкімдігінің құрамын бекіту туралы қалалық мәслихаттың шешіміне өзгерістер енгізу және төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі қалалық комиссияның дербес құрамы туралы шешімге өзгерістер енгізу мәселелері қаралады. Бүгінгі осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың ресми сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.